Саламатсыздар ма? Құрметті көрермендер, өздеріңізбен бірге сұхбат бағдарламасы. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің Алматы қаласындағы филиалы Еуразия ғылыми зерттеу институты базасы аясында құрылған ERTV интернет арнасы. Бүгінгі біздің бағдарламаның қонағы Қазақстан Республикасы Ұлттық Ғылым Академиясы Мұхтар Әуезов атындағы Әдебиет және Өнер институтының директоры Филология ғылымдарының докторы, профессор Кенжехан Исламжанұлы Матжанов мырза. Құрметті Кенжехан Исламжанұлы, бүгінгі біздің сұхбат бағдарламасына қош келдіңіз. Құрметті Кенжехан Исламжанұлы, бүгінгі біздің сұхбат бағдарламасына уақыт бөлгеніңіз үшін үлкен рахмет айтамыз. Ең алғашқы сұрағымызды өзіңіздің өмірбаяныңызбен ғылым жолын таңдауыңыз және де осы ғылым жолын таңдаудағы өзіңізден кейінгі өсіп келе жатқан жас ұрпақ, жастарға үлгі өнеге есебінде бір ақыл кеңесіңізді де айтып өтсеңіз. Рахмет, ең алдымен баршаңызға қайырлы кеш. Мынау тауалдығымыздан аттап жатқан биылғы жаңа жыл құтты болсын. Ресми түрде осы 3-4 күннің арасында ғана жаңа жыл біздің еліміздің төріне озып келе жатыр. Жаңа жыл барлығымызға жаңа жақсылықтар, жаңа табыстар, үлкен-үлкен нәтижелер әкелсін деген келеді. Енді мынау біздің институтқа, соның ішінде сол институт басқарып отырған маған назар аударып, бүгінгі хабардарына отырғандарыңызға ерекше ризашылық білдіремін. Еуразия зерттеу орталығын біз жақсы білеміз. Сіздерменен біз жақсы шығармашылық қарым-қатынастамыз. Әрқашанда ақпарат алмасып тұрамыз. Сіздердің шығарып жатқан еңбектеріңізбен таныспыз. Журналдарыңызды көріп отырамыз. Сондықтан дағы сізбен жүргізу сұхбаты бізге үлкен мәртебе деп есептеймін. Енді менің ғылымға келуім жалпы сол кезеңдегі мынау 70-ші жылдардың түсіменен тұспа түсіп келеді. Мен 1974 жылы Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданында орта мектепті бітіргеннен кейін Қазақтың Абай атындағы педагогикалық институтына келіп түстім. Осы кезеңде институттың қабырғасында жүріп, алғашқы студенттік ғылыми орта болады. Сол ортада жүріп, алғашқы ғылымның есігін соғып, алғашқы табалдырын аттаған кезім сол кезең басталады. Енді сол кезеңдегі бізге сабақ берген Қазпидегі ұстаздарыма ерекше ризамын. Қазіргі 90-нан асып отырған академик Серік Қирабаев, Нығымет Қабдулин, Мұхтар Мағауин, Мекемтас Мырзахметов сияқты біздің белгілі әдебиетшілер, үлкен ғалымдар, жалпы елімізге танымал азаматтар бізге дәріс берді. Солардың баулуы мен солардың үлгі өнегесіменен алғаш ғылымға келдік. Осыдан кейін мен сол институттың аспирантурасын бітірдім. Кейіннен Ұлттық ғылым академиясының жанындағы Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтына кіші ғылыми қызметкер болып келдім. Оның ортасында 5 жылдан артық уақыт алда қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып жұмыс істедім. Осының бәрі маған үлкен өмір мектебі болды. Тәжірибе жинақтауға, ғылымның алғашқы әліппесін игеруге мүмкіндік жасады. Содан бері осы институттың қабырғасында жүріп, мен кандидаттық жұмысымды қорғадым. Одан кейін докторлық жұмысымды қорғадым. Осы институттың қабырғасында жүрген кезімде маған атақты фольклористер, белгілі ғалымдар үлкен өнеге көрсетті. Соның ішінде қазір енді өмірден өтіп кеткен ұлтшыл ғалым Рахманқұл Бердібаев, қазір менің тікелей ұстазым, қазір 80-нен асып отырған академик Сейіт Асқарұлы Қасқабасов, сол кезеңдегі белгілі фольклортанушылар болып қалыптасып келе жатқан Шәкір Ыбырайып, Болатжан Әбілқасым, осылардың Ақселеу Сейдімбек,
Қойшығара, Салғара, Салғарин барлығы да осы біздің Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының қабырғасында жұмыс істеген кез болатын. Біз солармен қойма-қолтық жүріп, жалпы қазақ фольклоры мен әдебиетінің, қазақ әдебиетінің тарихы жөнінде үлкен дәріс тыңдадық. Сонымен қоса солармен ғылыми зерттеу жұмыстарын қалай жүргізу керек екенін үйрендік. Енді 30 жылдан кейін айналып келіп, осы институтқа директор болып оралып отырмыз. Енді жалпы ғылым менің өмірлік мұратым болған. Осы екі ортаның арасында мен мемлекеттік қызметте 20 жылдан артық жұмыс істеп келдім. Оның өзі де үлкен тәжірибе болды, бірақ осы кезеңде мен ғылымнан ешқашан да алшақтап кеткен жоқ. Үнемі қарым-қатынаста болдым. Мүмкіндігіне қарай мақалалар жазып отырдым, бірнеше еңбектер жарық көрді. Осының бәрі менің ғалым ретінде орнығыма, қалыптасуыма үлкен еңбек еткен өмір мектебі деп санаймын. Құрметті Кенжехан Сламжанұлы, жаңа өмір баянын айту барысында 20 жыл уақыт мемлекеттік қызметте істедім дедіңіз. Сіздің Алматы қаласы әкімдігі тілдерді дамыту басқармасында өте молынан, өте пайдалы біздің ұлтымызға, тіліміздің, мемлекеттік тілдің қолдану аясының кеңеюіне Алматы қаласында өте сүбелі еңбектер атқардыңыз. Келесі сұрағымыз, сол қызмет атқару барысында мына қоғамдық сананың өзгеруі, қоғамдық сананың кедергі тудыруы өте үлкен ауыр нәрсе. Сол қоғамдық сананы өзгерту, қоғамдық кедергілерді жеңуде қандай қызметтер, қандай қайраткерліктер атқардыңыздар? Енді мына қазақ тілі менің бүкіл өмірімнің тірегі болып есептеледі. Егер қандай жетістікке жетсем, ғылымда болсын, білімде болсын, қызметте болсын, ол мен тілдің арқасы деп ойлаймын. Ананың сүтіменен сіңген ана тілім қашанда мені үлкен биіктерге алып ұшып келе жатыр. Бұл енді Қазақстандағы тіл туралы күрес сонау 80 жылдардың аяғында басталған, білесіздер, оған дейін де болған, бірақ енді кеңестік дәуірде бұл мәселе өте жабық тақырып болды. Оны ашық айту мүмкін болмады. Соған қарамастан да жаңағы айтып отырған ғалымдарымыздың бәрі қазақ тілін сол кезде зерттеп үлкен деңгейге көтерген бәріміз білеміз. Бірақ тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдары қазақ тіліне деген бір көзқарас мүлде өзгерді. 1989 жылы тіл туралы алғашқы заң қабылданды. Осы заңның қабылдануының дағы біз ол кезде жас мамандар, жас ғалымдар болып есептелеміз. Шамамыз келгенше көмек көрсеттік. Содан мемлекеттік тіл туралы заң қабылданғаннан кейін кезеңде енді осы мемлекеттік тілді мемлекеттік тұрғыдан қамқорлық жасау мәселесі күн тәртібіне қойылды. Сондықтан да 1993 жылы Қазақстанда ең алғашқы Қазақстан Республикасының министрлер кабинеті жанындағы тіл комитеті деген атақ комитет болды. Мен осы комитетке бірінші рет комитеттің төрағасының орынбасары болып бардым. Осы қызметке, осы комитеттің құрылуына сол кезеңдегі президент аппаратындағы тіл секторында жұмыс істей жүріп, белсене араластық. Тіл комитетінің төрағасы, алғашқы төрағасы Қазақтың белгілі қалам қайраткері Сұлтан Оразалин болды. Міне осыдан бастап менің бүкіл мемлекеттік қызметтегі өмірімнің барлығы дағы тіл мен тікелей байланысты болды. Тіл дамыту мәселелеріменен 7 жылдан астам мемлекеттік терминология комиссиясының хатшысы болдым. Президент аппаратында жүргізді, үкімет аппаратында жүргізді дағы осы тіл саласына үйлестіруші ретінде, үйлестіруші маман ретінде қызмет істедім. Кейіннен білім министрінің жанында дағы тілдерді дамыту басқармасының бастығының орынбасары болып істедім. Кейіннен ақпарат министрінің құрамында да осы тіл комитетінде жұмыс істедім. Ал енді 1995 жылдан бастап Алматы қаласы әкімдігіне ауыстым.
сол кезеңдегі Иманғали Нұрғалиұлы Тасмағамбет мырза осында Алматы қаласына әкім болып келді. Сол кісінің ұсынысы бойынша мен Алматы қаласындағы тілдерді дамыту басқармасының бастығы 5 жыл жұмыс істедім. Осы кезеңде Алматы қаласындағы тілдің ахуалды сауықтыруға байланысты үлкен шаруалар жасалды деп есептеймін. Өйткені мен тіл басқармасына алғаш келген кездегі тіл басқармасының жағдайы өте нашар болды. Бәрі жоғы, мәселен, ашығын айтуға болады қазір. Тіл басқармасына 3 миллион теңге ақша бөлінді екен. Ол 3 миллион теңгенің өзі Қазақстан халықтарын тілдерін дамытуға арналған. Сондықтан да осы жағдайда Иманғали Нұрғалиұлы айтқан кезде ол кісі қатты Шамырхандыдағы осы тіл басқармасын сен басқарасын деп оны мәртебесін көтеріп бір жылдың ішінде 37 миллионға көтерді қаражаттың көлемін. Кейіннен Иманғали Нұрғалиұлы әкімдіктен кеткен кезде бұл басқарманың қаражаты 80 миллионнан асқан болады. Осының нәтижесінде біз 11 тілдерді оқытатын мультимедиалық кабинет жасадық Алматы қаласында. 11 нүктеде тілдерді дамыту орталығын аштық. Ол жерде мемлекеттік қызметкерлерден бастап бүкіл тілді үйренуге ықылас білдірген адамдардың бәрін оқытатын болдық. Мемлекеттік іс қағаздарын жүргізудің 17 саласы бойынша іс қағаздарын үлгілерін компьютерлік нұсқада және кітап нұсқасында жарыққа шығардық. Осындай үлкен шаруалар қолға алынды. Соның нәтижесінде бұрын 17% көлемінде болған мемлекеттік тілде іс қағаздар жүргізу көрсеткіші 80%-ден асып жығылды. Міндетті түрде мемлекеттік іс қағаздары қазақ және орыс тілінде жүргізілетін болды тұңғыш рет Алматы қаласында. Содан бері 5 жылдың ішінде тілге байланысты біраз шаруалардың мәселесі шешілді. Кейіннен Ахметжан Смағұлұлы Есімов мырза әкім болып келген кездегі бұл мәселеге ерекше назарына алып осы тіл туралы жұмыстардың жүргізілуіне ерекше назар аударды. Алғашқы мультимедиалық фильмдердің түсірілуі, қазақ ертегілеріне арналған анимациялық фильмдердің түсірілуі, балаларға арналған алғашқы кітаптардың жарық көруінің бәрі осы кезеңге дөп келеді. Сондықтан да бұл кезеңде біраз шаруа жасалды, әрине толық шешіліп қойған жоқ. Мен сол кезеңде бір журналистке берген сұхбатымда айтқан едім, қандай арманыңыз бар дейтін мен деп сұрадым мен. Мен айттым, мына бүкіл Алматы мемлекеттік тілде сөйлеп кетсе, содан кейін тіл басқармасының қажеті болмай жабылып қалса менің арманым болмас еді дедім. Өйткені бұндай құрылым тіл комитеті деген, тіл басқармасы деген дүние басқа мемлекеттерде жоқ. Өзінің тіліне өзі осыншама жаңағы қаражат бөлді немесе осыған ерекше назар аударған басқа мемлекеттер жоқ. Мәселен, басқаны қойғанның өзінде мына тұрған өзіміздегі өзбек көршілеріміздің өзінде өзбек тілінде сөйлемеу деген ол миға сыймайтын, ақылға сыймайтын дүние. Сондықтан да біз енді кеңестік дәуірдің әбден отаршылдық езгісіне түскен халық осындай мешеу күйге түстік. Әрине ішің удай ашиды, шамамыз келгенше қызмет істегіміз келеді, бірақ сол алғашқы қалыптасып қалған отарлық жүйенің көзқарасы біздің санымыздан әлі кете қойған жоқ. Оған әлі де біраз жылдар керек шығар деп ойлаймын. Біз басында оған ерекше асығыспен кірістік. Егер қазір сол тарихқа көңіл аударып отыратын болсақ, ана 90 жылдар қабылданған алғашқы тілдерді дамыту бағдарламасына қарайтын болсақ, біз 10 жылдың ішінде бүкіл Қазақстан бойы болып мемлекеттік тілге көшіп кетеміз деген мақсат қойылған болады. Бірақ одан бері 10 жыл емес, 30 жыл өтті, біз сол мақсатқа әлі жете алмай келе жатырмыз. Бұның ар жағында әртүрлі үлкен-үлкен
kireli meseleler var. Bunun özü tek gene tilde damıtuğu gene emes, adamların psikolojik kuzgarıslarının jeñu meselesi. Ulttık maqtanışlı oyatu. Tilge degen kuzgarıstın tübürünün özgürtün meselesi elinde bizim aldığımızda tur. Benim oyumşa tel üçün kürüs. Әлі де жалғасат, әлі де біз босаңсымауымыз керек. Бұл мәселе біздің ұлттық мүддеміздің ең биік өзегін қойды деп ойлаймын. Жақсы, құрметті Кенжехан Сламжанұлы, бүкіл жаңа сұхбатының сұрағының басында бүкіл ғұмырын осы тілге арнаған қайраткер тұлға деп айтқым келбет, соны өзіңіз айтып өттіңіз. Енді бүкіл ғұмырын тілге және әдебиетке арнаған қырыңыздан келсек, осы институтқа қайтадан басшы болып келіп, бұл ретте басшы болып келіп, және де осы уақытта мемлекеттік жобалар, мысалы тұңғыш президентіміздің рухани жаңғыру, және одан кейін ұлы даланың жеті қыры, сонымен қатар білім және ғылым министрлігінің түрлі жобалары бар. Солардың аясында институт қандай қызметтер атқарып жатыр? Солар туралы айтып берсеңіз. Енді өзі тіл мен әдебиетке байланысты Қазақстанда немесе бүкіл дүние жүзінде екі ақ институт бар. Біреуі Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білім институты, екіншісі Мұхтар әуезов атындағы әдебиет және өнер институты. Қалай болғандығы бүкіл әдебиеттің зерттелуі, әдебиеттің тарихы, әдебиетті түгендеу мәселесі осы Мұхтар әуезов атындағы әдебиет және өнер институтына келтіріледі. Және бұл шаңырақтың қазақтың әдебиеттану ғылымының қалыптасуында, жалпы қазақ мәдениетінің қалыптасуындағы рөлі өте зор. Бұл институт кезінде Мұхтар әуезов өзі құрған, кейіннен ол қайтыс болғаннан кейін сол Мұхтар әуезовтің атын алды, сол туды әлі күнге дейін көтеріп келе жатыр. Сондықтан менің дағы бүкіл шығармашылық ғұмырымның барлығы, ғылымдағы өмірімнің барлығы осы Мұхтар әуезов атындағы әдебиет және өнер институтымен тікелей байланысты. Осындағы ғалымдардан мен үлгі өнеге алдым. Осы жерде кандидаттық диссертациямды қорғадым, докторлық диссертациямды қорғадым. Осы институтта осы уақытқа дейін 26 жасымда келіп, содан 7 жылда жұмыс істеп кеткен. 30 жылдан кейін енді тағдыр осылай осы әдебиет және өнер институтына директор болып келуге бұйыртты. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. Сондықтан дағы әдебиет және өнер институтының жұмысына белсене кірістік. Осы институтқа басшы болғаннан кейін 2 жылдың ішінде біз үлкен-үлкен жобаларды жүзеге асырдық. Соның ішіндегі атап айтар дүние, қонақ дүниеміз. Біз биылғы жылы өздеріңіз білесіздер, бүкіл баршаңыз жақсы біледі, Абай жылы болып өткен. Енді бүкіл Абай танудың орталығы осы Мұхтар әуезов атындағы әдебиет және өнер институты болатын. Абай танудың негізін салған, қабырғасын қалаған, осындай үлкен биікке көтерген Мұхтар әуезовтің өзі болатын. Абайдың 4 жинағын, академиялық жинағын дайындап алғаш рет шығарып кеткенде Мұхтар әуезов болатын. Сондықтан да біз Абай жылына ерекше көзқараспен қарап, соның нәтижесінде биыл біз Абайдың академиялық толық шығармалар жинағын шығардық. Бұл 3 том болып жарық көрді. Бұл Абай шығармаларының ішіндегі көлемі жағынан дағы, сапасы жағынан дағы ауыз толтырып айтатындай қомақты шаруа болды ғой деп ойлаймын. Өйткені осы уақытқа дейін Абайдың өзі 10-нан астам жинағы жарық көрген, толық шығармалар жинағы. Соның мынау 11-шісі, бұл академиялық толық жинақ. Академиялық жинақ дегеніміздің өзі бұл ғылыми негізделген, ғылымның сарасынан өткен, текстологиялық зерттеуден өткен және соның канондық нұсқасын қалыптастыруға бағытталған жинақ. Бірінші томында Абайдың өлеңдері мен аудармалары, олай екінші томында қара сөздер берілген, сонымен қоса қолымызда бар хаттар берілді, сонымен қоса бірінші рет бұл жинаққа Абайдың музыкалық шығармалары жинақталып отыр. Ал енді үшінші том
таза қол жазбаларға арналған. Қазір біздің қолымызда Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер үйінің қол жазба қорында Абайдікі деген немесе Абайдың қол жазбасынан көшірді деген 12 нұсқа бар. Сол 12 нұсқа түгел 3-ші томда жинақталған. Оның факсимилясы, аудармасы, сонымен қоса ғылыми түсініктер берілген. Сонымен қоса Абай шығармаларының ішіндегі ең ауызға алатын бірінші жинақ 1909 жылған Абайдың інісі Кәкітай бастап Абайдың ұрпақтары көмектесіп Әлихан Бөкейханов бас болып Петербургтен шыққан 1909 жылғы жинақ осы жинақтың факсимилясы мен қазіргі кириллица әліпбиіне көшірілген нұсқасы толық беріліп отыр. Бұны айтып отырған себебіміз Абай қолжазбалары менен 900 жылғы жинақтың өзі дағы барлығы араб әліпбиінде жазылған және араб әліпбиі болған кезде бұл Ахмет Байтұрсыновтың төте жазуынан бұрын әлі қазақ емлесі қалыптаса қоймаған тек қана қадымша араб жазуының қазақ тіліне икемделген жазбасы ретінде немесе сол кезеңдегі ортақ түркі тілі болып саналатын шағатай тілінің негізінде жазылған қолжазбалар бұл қолжазбаларды оқу қазіргі жазбаға түсіру қазіргі әдеби тілге қотару мәселесі өте қиын шаруа сондықтан дағы қазақстандағы қазіргі көзі тірі абайтанушылардан бастап жас ғалымдардың барлығын қоса отырып осы жинақты жарыққа шығардық. Бұның басында академик 95-ке келіп отырған қазіргі академик Серік Смайылы Хирабаев, 80-ге келіп отырған Сейіт Асқарұлы Қасқабасов, 70-ке келіп отырған Тұрсын Жұртбай, менің өзім 60-ты алқымдап қалдық қазір, 60-ға келіп отырған Тұрсын Жан Шапай, 70-ге келіп отырған Қанипаш Мәдібаева, қазіргі мына 40-қа таяп қалған Бағашар Тұрсынбайұлы сияқты Абай танудың төңірегінде жүрген белгілі әдебиеттанушылардың Абай шығармаларына текстологиялық зерттеу жүргізетін мамандардың бәрін қоса отырып осы жинақты жарыққа шығардық. Бүгін ғана бір қуанышты хабар естіп отырмыз. Егемен Қазақстан газетінің жыл кітабы деген айдарында осы биылғы жыл кітабының ең озық нұсқасы ретінде Абай шығармаларын атапты. Бұл да біз үшін үлкен мәртебе. Сондықтан дағы Абай жинағы баршаңызға құтты болсын. Биылғы біздің әдебиет және өнер институтының шаруасының ең ардақтысы, ең көрнектісінің біреуі осы Абай шығармалары ғой деп ойлаймын. Екінші, біз үлкен 3 жобаны қазір жүзеге асырып отырмыз. Ол елбасының Ұлы даланың 7 қыры деп аталатын мақаласына байланысты. Дала фольклоры менен Ұлы дала фольклоры менен музыкасын 1000 жыл деп аталатын жобаны жүзеге асыру керек екенін тапсырма берген болатын. Соған байланысты біздің Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтына дала фольклорының антологиясы, ежелгі дәуір әдебиетінің антологиясы, одан кейін Ұлы даланың көне сарындары деп аталатын 3 жинақты тапсырған болатын. Соның Ұлы дала фольклорының антологиясы деп аталатын 10 томнан тұратын жинақтың биыл біз 10 томын жарыққа шығардық. Енді келесі жылы орыс тілінде, ағылшын тілінде осының аннотациялық аудармалары жарық көретін болады. Бұл жинақтың ең басты ерекшелігі бұл 10 томға қазақ фольклорының ең таңдаулы інжу маржандары енгізілген. Сонымен қоса бұл жинақтардың қазақ фольклорының барлық жанрлық үлгілерінің озық үлгілері қамтылып отыр. Әсіресе бұнда мәтінмен қоса осы жинақтың аудио нұсқасы қоса беріліп отыр. Ол аудио нұсқамен қоса жаңағы епістық жырларды немесе бесік жырын айтудың нотасы қоса беріліп отыр. Ең қызығы бұл 10 томдықтың әрбір томының соңында суретті сөздік берілген.
ол сүрет сөздік әсіресе қазіргі жастарға кейбір сөздерді архаизмге айналып кеткен сөздердің түсінігін суретімен бере отырып, мәселен, ақинақ деген не, ақсауыт деген не, немесе жыға деген не дегенді қазіргі балалар көп түсіне бермейді. Не осының барлығына суретімен қоса сөздігі берілген. Сонымен қоса бұл жинақтардың барлығындағы жаңа цифрлық технологияға негізделіп жасалған. Бұның соңында, кітаптың соңында QR-коды берілген. Не мынандай, осы QR-код арқылы кез келген әлемнің нүктесінде отырып, смартфоныңызға болсын, компьютеріңізге болсын жүктеп алып, кез келген жерде тыңдай беруге болады. Әлемнің кез келген барлық кітапханаларына осы нұсқа арқылы таралады деп ойлаймыз. Соның ішіндегі ерекше айтатын дүние мына ұлы даланың көне сарындар деп аталатын фольклорға арналған биыл екінші томы жарық көріп отыр. Өзі 1200 бетке таяу. Бұл қазақ күйлеріне арналған. Сыбызғы күйлері, қобыз күйлері, домбыра күйлері. Сол күйлердің ғылыми түсініктері үш тілде берілген. Ағылшын тілінде, орыс тілінде, қазақ тілінде. Сонымен қоса бұлардың барлығының аудио жазбасы бар. Кез келген шығарманы қандай жағдайда болсын, жаңағы айтқанымызды электронды нұсқасын, аудио нұсқасында, телефонда болсын, басқа техникалық құралдарымен кезекті жерде жазып тыңдай беруге болады. Ал енді ең үлкен дүние, тағы бір ерекше айтатын дүние, мынау ежелгі дәуір әдебиетінің антологиясы деп аталатын 5 томдық, соның 3 томы биыл жарық көрді, былтыр 1 томы жарық көрген, биыл 2 томы шығарып отырмыз. Бұл ежелгі дәуір әдебиетінің антологиясы, мына ежелгі дәуір әдебиетінің жазбаша ескерткіштерінің барлық нұсқасы осында берілген. Сонымен қоса анау көне түркі жазба ескерткіштерінен бастап, бертіндегі жазба ескерткіштер, Алтын Орда дәуіріне дейінгі, Ислам дәуіріндегі біздің ескі әдебиеттеріміздің барлығы әлемнің кітапханаларынан түгелдей жазба нұсқасы алынып, факсимилясымен, аудармасыменен, транскрипциясымен үш нұсқада жарық көріп отыр қазіргі неде. Мәселен, Дрезденде жатқан, Лондонда жатқан, анау Америкада жатқан, немесе өзіміздің мына жақын еліміз Монголияда жатқан, Қытайда жатқан ескерткіштердің барлығының нұсқалары кітапханалардан алынып, осының ішінде мәселен, қандай нұсқаларда берілген факсимилясымен түгел. Мынау міне алтын жарық деген ескерткіштің Санкт-Петербургтегі нұсқасы. Мынау міне құмыл нұсқасы. Қытайдағы құмыл маңайында тұрған. Осы сияқты жаңағы Дрезденде жатқан Құдат Құбылық нұсқасы, Парижде жатқан біздің ескерткіштердің нұсқаларының барлығы осы ежелгі дәуір әдебиеті нұсқасында жарияланып отыр. Және бұның ішінде бұрын жарық көрмеген ескерткіштер, солардың жаңаша оқылу, бүгінгі ғалымдардың жеткен жетістіктерінің бәрі қамтылған. Ондағы бұл дағы қазіргі жоғарғы оқу орындарына үлкен тарту болады ғой деген ойдамыз. Бұл жобалардың ең артықшылығы 10,000 данаменен бүкіл еліміздің кітапханаларына таралады, әсіресе жоғарғы оқу орындарының кітапханаларында, мектептердің кітапханасында көпшілігі тұрады. Сондықтан дағы жұртшылықтың қол жетімді болуға ерекше назар аударылды. Электронды нұсқасы өз алдында, сонымен қоса кітап нұсқасы дағы біраз кітапханалардың қорын толықтырып отыр деп айтуға болады. Енді бұдан басқа дағы биыл біз Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында 8 монографияны жарыққа шығардық. Ол жөнінде арнайы әрқайсысы жөнінде ерекше айтуға болады. Сондықтан дағы Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының ғалымдары өздерінің жүктеліп отырған елдің парызы мен қарызын өз дәрежесінде атқарып отыр ғой деп ойлаймыз. Сұрағымызға жан жақты терең жауап бергеніңізге рахмет айтамыз, құрметті профессор Матжанов мырза. Біз осы орайда бір сұрақ қойсақ деп, осыншама еңбек атқарып жатырсыздар, бірақ мынау
елімізбен қатар әлемде де коронавирус жайлады. Осы уақытта жаңағы ара қашықтықты сақтап, тазалықты сақтап, қызметкерлер өз денсаулығына зиян тигізіп алмай, ұлтқа пайдасын тигізуде қалай қызмет атқардыңыздар? Жұмыс үдерісі қалай болды? Енді бұл бүкіл әлемге келіп жатқан індет қой. Бұдан бізде шет қалғанымыз жоқ. Біздің әдебиет институтындағы үлкен зардабы тиді. Ең алдымен біз екі үлкен ғалымымыздан айырылып қалдық. 14 жыл бойы ақпарат министрі болған, біздің институттың директоры болған Шерезден Рүстемұлы айырылып қалдық. Сол сияқты музыкатану бөлімін басқарып жүрген біздің ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі Сықтара Әділгерейқызы деген біздің мықты музыкатанушы апамыз болған, ол кісі де осы коронавирустың кеселінен дүниеден озып кетті. Осы сияқты институттағы ғалымдардың көпшілігі жаңағы ауырып тұрдың, аунап тұрдың дейді ғой, біраз ауырып аунап тұрғаны рас. Ал енді біздің институттың ерекшелігі енді басқа мынау техникалық ғылымдарға қарағанда бізге кішкене біздікі басқашалау. Өйткені бізде үйде отырып жұмыс істеуге болады. Көпші жағдайда бізге шығармашылық жұмыс байланысқандықтан дағы біз пандемияның кезінде көп жұмысқа келмеуге үндедік. Үйде отырып жұмыс істеді. Бірақ енді біздің ішімізде дағы жаңағы қолжазбаны дайындап отырған адамдар қолжазбаны қарамаса болмайды. Музыкатанушылар ол шығарманы тыңдамаса, оның қорға келмесе, оның нотасын түсінбесе тағы болмайды. Сондықтан дағы өте қиын жағдайда біздің ғалымдар жұмыс істеді. Бұл бізге ауыр болды, оңай тиген жоқ. Бірақ осы жаңағы айтылып жатқан шаруалардың барлығына осы пандемия кезінде жасалды. Сондықтан дағы біздің ғалымдар, мамандар ерлікке пара-пар жұмыс істеді деп ойлаймыз біз. Әлі дағы біз бұдан толық айырылып кете алғанымыз жоқ. Бірақ денсаулықтан артық не бар? Кез келген жағдайда денсаулықты сақтау керек, және тәртіпке көну керек. Сондықтан дағы институттың құрамында ғалымдардың көпшілігімен біз осы сияқты онлайн жұмыс істейміз. Басшылық енді институтқа кетіп тұрады. Институттың 15% ғана, бізде 100-ден астам ғалым бар, соның 15% ғана институтқа келіп жұмыс істейді, қалғандарының барлығы үйде отырып жұмыс істеуге мәжбүр. Қазір кітапханалардың өзі жұмыс істемейді, бірақ соның өзінде де біз қазір мынау цифрлық технология көшу жағдайына ерекше мән беріп отырмыз. Оған біздің білім және ғылым министрлігіндегі өте жағымды көзқараста отыр. Биылдың өзінде біздің осы цифрлық технология көшіруге байланысты құрал жабдықтар алуға 40 миллионға жуық ақша бөлініп отыр. Осының нәтижесінде біз өзіміздің қолжазбаларымыздың бәрін цифрлық технологияға көшіруге, кітапханалардың барлығы қазір мынау электронды кітапхана жүйесіне көшіп отыр. Міне осылармен жұмыс істеу мәселесіне ерекше назар аударып отырмыз. Сондықтан дағы қалай болғанда дағы мынау жаңа технологияларды пайдалану, жаңа технологияларды дамыту ету мәселесі біздің институттың алдында тұрған үлкен жоба. Осыны жүзеге асыратын болсақ, біз бұдан кейін кезеңде дағы осы онлайн жұмыс істеуге барлық мүмкіншілікті жасаймыз деген ойдамыз. Әрине, індеттің аты індет, ол ақылға сөзге тоқтамайды, оған тек қана тәртіп керек. Сондықтан дағы осы темірдей тәртіпті ұстайтын болсақ, біз бұл сынақтан дағы аман есен өтеміз ғой деген ойдамыз. Аман болайық. Иә, аман болайық. Жаңағы қаза болған үлкен алдыңғы толқын аталарымыз болады ғой, имандары саламат болсын. Бір уақыт бөлгеніңізге құрметті профессор Матжанов мырза үлкен рахмет айтамыз.
Дегенмен де бир сурак койсак, сонун мен аяктасак деймин, сиздин де убактыңызды алмай. Мынау жаңа алдыңгы сурактын биринде биздин әдебиетімізге, ұлтымызға қатысты құнды дүниелердің шетелдік архивтерден, шетелдік түрлі мекемелерден тапқаныңыз туралы айтып қалдыңыз. Соны тереңірек сұрасақ, институттың Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының шетелдік ғылым ордаларымен байланысы және де олардан мәлімет алуы. Бұл енді өте үлкен тақырып. Жаңа келіп бастық. Ұлы-даланың жеті қыры деп аталатын мақаласында немесе жаңағы рухани жаңғыруға арналған мақаласында айтылған дүние бұл әлемдегі архивтің барлығын жинау мәселесі. Біздің еліміздің тарихына, еліміздің мәдениетіне, еліміздің өнеріне қатысты кезінде шашылып кеткен мұралардың барлығын басын қосып жинап, соның нәтижесінде біздің тарихи жадымызды жаңғырту мәселесі бұл біздің тәуелсіздіктен кейінгі жүргізілген шараларымыздың ең үлкені болып саналады. Мен осы тұрғыда біздің әдеби жәдігерлеріміздегі көптеген елдерге ауып кеткені белгілі. Әсіресе мына көне түркі жазба ескерткіштеріне байланысты, ежелгі дәуір әдебиетіне байланысты жаңағы айтқанымдай мынау енді кезінде мына Алтын Орда дәуірі ыдыраған кезеңде сол кезеңде жарық көрген жазба ескерткіштердің барлығы әркімнің қолында кеткен. Міне осы орайда мына Еуропа ғалымдарының көпшілігі сол кезеңдегі қолдарына түскен қолжазбаларды шетел асырып алып кеткенмен дағы оларға біз ерекше бір ризашылық білдіруіміз керек, қалай болғанда сақтап қалған дүние. Әйтпесе қолжазба нұсқаларының өзі ол кезеңде әр қолжазба көп болса бір екі үш көшірмесі ғана болуы мүмкін, олар кітап болып басына қоймаған, сондықтан да қолжазбаны сақтау өте қиын дүние болды. Тіпті ол кезеңде мына мәдени әдеби ескерткіштерді мақсатты түрде жою идеологиясы да болған. Мысалы үшін араб елін жаулауға келген кезде біздің анау Тәңірден дегі бүкіл ескерткіштеріміздің бәрін жердің астына дейін көмуге дейін барған көне түркі ескерткіштерін. Ал кейіннен патшалық ресейдің кезінде біздің обаларымыздан бастап бүкіл ескерткіштердің бәрін тонап алып кеткен. Соның нәтижесінде көптеген ескерткіштер біздің ана Лондонда, ана Дрезденде, ана Парижде, Түркияның белгілі қалаларында, Стамбулда әр жерден жарқырап шығып жатады. Оның әлі де ашылмаған нұсқалар да болуы мүмкін. Бірақ қалай болғанда да мына ғалымдарға бұрыннан дайын нұсқаларды алу мәселесімен біз көптен бері айналысып келе жатырмыз. Тіпті енді оның түп нұсқасын алу мүмкін емес. Әлемдік мынау конвенцияда солай деп белгіленген. Кез келген музейдің немесе кез келген кітапхананың қоры оның меншігі болып саналады, сондықтан да ол түп нұсқаны алу мүмкін емес. Ал енді соның көшірмесін алу мәселесі. Міне осы тұрғыда біраз шаруалар жасалды. Жаңағы ежелгі дәуір әдебиеті деген кітапта осы әлемдегі біздің ғалымдарымыздың мәлім дүниелердің көпшілігі көшірмесі алынып жасалып жарыққа шығып жатыр. Сонымен қоса мына тұрған өзіміздің Ресейдің кітапханаларында қаншама біздің мұраларымыз жатыр. Тіпті кеше кеңестік дәуірдің өзінде дағы көптеген ғалымдар қолжазбалардың барлығы сонда кеткен. Біздің мына алаш арыстарының қолындағы қолжазбалардың өзі қазір әлі де табылмай жатыр. Мысалы үшін Ахмет Байтұрсыновты тұтқындаған кезде оның қолжазбалары қайда? Ол қайда сақталуы мүмкін деген дүние. Бірақ кейде осындай әр жерден деректер шығып қалады. Сондықтан дағы біз мынау Ресейдің кітапханаларына дүркін мамандарды жіберуге тырысып отырамыз. Оның өзінде дағы ескі қолжазбаны оқитын мамандар бізде тапшы. Әсіресе мына көне араб алфавитіндегі тіпті латын әліпбиін оқитындар дағы қазір шамалы. Міне осылардың барлығын шетелге жіберіп қарап кейбір нұсқаларын көшірмесін алу мәселесімен біз қазір айналысып жатырмыз. Сонымен қоса мына Ресейде қазір көптеген қолжазбалар электронды нұсқаға көшіп жатыр. Бұл бір жағынан бізге жеңілдік туғызатын сияқты. Кейбір дүниелердің егер қаражатын төлейтін болсақ, электронды нұсқамен бізге жеткізуге олар пейілі бар.
мына турган Кытайдагы жаткан кол жазмалар. Ал жерде жагы иргес сөгүлмөй отурган казак диаспорасы ар күнгө дейин бар. Олардын мураларын бер карай жеткизүү маселеси дагы. Ана тәуелсиздиктен кийинки кезеңде мына алыс берис маселеси жаксырган кезде бираз кол жазмалар бизге келген. Биз биринчи экспедиция баштырган биздин Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты. Соның материалдары ол жердегі материалды біз қазір пайдаланып отырмыз. Дегенмен дағы әлі толық келіп біткен жоқ. Оның да ар жағында үлкен мәселелер бар. Мәселен, Қытайдың ана ішкі Қытайда жатқан біздің жазба ескерткіштеріміздің әлі беті ашылған жоқ. Міне осы мәселеде дағы біздің зерттейтін, әлі де қарайтын үйренеріміз көп. Мына тұрған Моңғолияда қаншама біздің әлдегі қазақ қандастарымыз сонда тұрып жатыр. Ол жерде дағы қазақ мәдениетіне қатысты, қазақ әдебиетіне қатысты дүние өте көп. Ал енді оны былай болғанда мына тұрған Башқұртстанда, Татарстанда қаншама дүниелеріміз бар біздің. Уфада біздің алашарыстарын көпшілік оқыған, олардың ізі қайда, қолтаңбасы қайда деген сияқты бізде сұрақтар өте көп. Міне осы мәселені түгендеуде дағы біздің Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының ғалымдары белгілі дәрежеде жұмыс жүргізіп жатыр. Бұл жұмыс әлі де жалғасады. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік, жақсылық тілейміз. Мынау табалдырығымыздан аттаған жаңа жыл құтты болсын. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламада қонақта болған әдебиет және өнер Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының директоры, филология ғылымдарының докторы, профессор Кенжехан Исламжанұлы Матыжанов болды. Құрметті профессор Матыжанов мырза, уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Сіздерге де көп-көп рахмет. Аман болайық. Әр қашанда жақсылықпен жүздесуге жаз. Жақсы айтқаныңыз келсін. Көп рахмет.